Бота Керімбековаға 5 сұрақ. Дайынсың ба? Қандай сұрақ? Бірінші сұрақ. Ер азаматтың ең бағалы сен үшін қасиеті. Мынау еркек деп, қай қасиет, бірақ қасиетті айт. Өтірік айтпайтын. Принято. Ага. Так, Айшалар өткетсін. Айша өтіп кетті ғой. Өте ғой. Жаным ау. Қалай ойлайсың, әйелдің кәрілігін, әйелге кәрілік келгенін бір элемент. Мына әйел қартайды дегеннің элементі. Ойбай, көп қой ол. Бір элемент. Бір. Ұмытып қала бересің. Ұмытшақтық. Күшті. Мә, ұмыт қала бересің деп өзің туралы айтасың ба? Так. Баланың тәрбиесіндегі ең маңызды элемент. 3 ұл тәрбиелеп өсірді. Құдайға шүкір. Ақботаның 2-ші баласын үйлендірдік жақында. Баланы тәрбиелеудегі ең маңызды элемент. Еркек бол деу керек қой, болды. Еркек бол деу керек дейді. Мамаңның жұлдыз болуы сенің жұлдыз болуыңа әсер етті ма, етпеді ма? Егер сенің анаң танымал әнші болмай, мен сияқты жай анау шалғайда Павлодар облысы Баянауыл ауданы совхоз Южныйдағы қарапайым отбасындағы киномеханикпен ұстаздың қызы болсаң, шығар медің осылай? Әлде сенің анаңның септігі тиді ме? Мен айтар едім, негізінде бәрі Алладан ғой. Алла бақ беретін болса, әке-шешең 10 жерден тіреп тұрса да, 10 жерден әлемге әйгілі болса да, ол Құдай бақ бермесе, ол атағың, даңқың елге жария болмайды. Сол септен әрине септік әр нәрсеге өзінің себебі болады ғой. Себебі болды ғой. Себебі бар әрине. Анам да, әкем де өнерде жүрген, осы қазақ сахнасында еңбектері сіңген кісілер. Сол үшін ары қарай өзіңнің еңбегіңмен жетесің деген сөз айтқым келеді. Септігі болды ма, болмады ма, нақты? Болды. Вот так. Так, енді тағы бір сұрақ болды ғой, қайсы болды? Қазір, тұра. Қазір. Жеке Ақботаға сұрақ. Әйелдің сұлулығы деген не? Бір ғана элемент. Сұлу, әйелдің сұлулығы. Қандай элемент? Ішкі жан дүниесінің сұлулығы. Сол. Мінезі жақсы болса, сен үшін әйел сұлу. Ішкі жан дүние. Сұлулық деген сол. Ең бірінші. Бізбен бірге болған, жақында ғана 2-ші рет ене атанған Ақбота Керімбекова. Ақботашка кішкентай ғана балапан боп, біз уже оқуды бітіріп, жұлдыз болып бітіп, деп театрда жүргенде, кішкентай балапан боп келген, қазір кәдімгідей 2 қыздың енесі, 3 ұлдың анасы. Достар, бізбен бірге болыңыздар.